қайырлы күн құрметті оқушылар құрметті әріптестер басқа да көрермендер геглобс каналына қош келдіңіздер бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы өткен жолғы сабақтың тақырыбына ұқсас бірақ қарама қарсы бағытта көрсетілген тақы, тақырып бұл жерде адамзат әрекетінің атмосфераға тигізетін әсері өткен жолы жалпы бізд климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсерін қарастырдық ой бүгін енді ә, антропогенді факторлардың әсерлерін қарастырамыз бүгінгі сабақң мақсаты бірінші мақсатқа тоқталатын болсақ ол адам әрекетінің атмосфера мен климатқа тигізетін кері әсерін топтастырып соны шешу жолдарын ұсыну керек қандай түрлер бар сол so, мәселе топтастырып қарастырамыз екінші географиялық деректерді талдау енді жалпы бізде қарайтын болсақ мына сретпен жұмыс жасайтын болсақ бұл жерде бізде бір географиялық нысан берілгене ол бізде кельманджара жаңартау орналасқан бұл жердегі ә, көрініс екі айтатын болса екі жылдағы ақпарат берілген мың тоғыз жүз он екі мен екі мың екінші жылдар аралығындағы кельманжар мұзытарның еру себептерін салыстырып болжау жаса дейді иә қарайтын болсақ таудың басындағы мұзықтардың еріп кету себебі неге ол жоқ яғни соған біраз мысалдар кте болжау жасайық яғни не себептен деген иә қандай мәселе қандай проблема қозғап тұрмыз соны талқылап қарастыра кетейік енді бүгінгі сабақтың тақырыбына байланысты ол иә ол біздегі бүкіл жәнгі айт болсақ дүние жүзіндегі жаһандық жылынумен байланысты өзеп есептеледі иә температураның көтерілуіне байланысты жақсы ары қарай келесі енді ластанудың әсер ету сипаты бойынша біз топтастыратын болса бірінші бізде физикалық ластану деген бар температураның жоғарылауы шу радиациялық ластану болып табылады екен екінші ә, химиялық ластану ауа құрамының өзгеруі қышқыл жаңбыр үшінші ол биологиялық дейді бұл жерде ауру қозғығыштарының таралуы дейді сонда бізде қарйтын болсақ жа өткен жоғары слайдтағы берілген ақпарат ол жаңағы физикалық ә, ластанудың түрі болып табылады екен иә және температураның жоғарылауына байланысты енді осыдан бізде қалыптасатын бүгінгі сабақтың негізгі түсінігі ол атмосфераның ластануы атмосферада зиян заттардың рұқсат етілген нормадан асатын концентрацияда болуы дейді яғни құрамындағы адам ағзасына тіршілік ә, көздеріне әсер ететін зиянды заттардың қосындысының болуы иә енді ауаны ластаушы заттардың негіз түрлерін қарастырайық бірінші бізде ол қатты заттар екен ол шаңдар күйе, яғни отын қалдығы аэрозольдар ауадағы заттар және де да ауыр металдар болып есептеледі екен келесі газдар көміртек оксидтері күкірт оксидтері азот оксидтері азон және аммиак көмірсутек осылайша бізде газдың түрлері көрсетілген екен үшінші ұшқыш органикалық қосылыстар дейді бұнда бензол дейді ә, талол және ксилол ә, ә, деп бөлінеді екен келесі енді ауаның ә, ластануы шығу тегі бойынша қарастырайық жаңа түрлерін қарастырдық енді шығу тегі бойынша бұлар екі түрді енді қарайтын болсақ көбінесе біз жағдай ойлаймыз иа ауаны ңа атмосфераны тек қана адамзат қана ластайды деп иә онымен де қоса табиғаттың өзі де ластайды екен оның қандай түрлері бар қарастырайық бірінші ол жанартаудың аттылауы біз білеміз де жанартау атылған кезде одан қаншама және лава сырқ лава сыртқа шыққанымен одан шығатын қаншама күл не істейді және атмосфераға бөлінеді атмосфера бөліне де, қабаттарына ей кейбір кезде ғ ол жанартаудың айтатын болсақ көлемі өте үлкен болатын болса ол күлдер не істейді қаншама жерді жәнегі басып қалуы мүмкін е күн көзін өткізбейтіндей қылып келесі орман өрттері дейді күн кезінде жаңағ орман өрттерінің жануынан жәнегі не істейді ластайды онда шаңды дауылдар дейді және органикалық заттардың ыдырауы яғни yani, осындай көрсеткіштер біз не ауаның ыдырауы ауаның ласта шығу тегі бойынша біз не істейіз табиғи көздеріне жатқызамыз келесі тарпаын факторлар бойынша онда айтатын болса өндірістік дейді соның ішінде энергетик, энергетика металлургия химия салалары транспорт яғни yani, транспорттың барлық түрлері не істейді ауаны Келе ластайды ол әуе авто темір жол болатын болсын иәжңа теңіз жолы болатын болса да одан кейін қоқыстарды жағу бұл да ауаны ластайды және де ауыл шаруашылығы айтатын болсақ бұл да жаңағы ауаның ластауына өз септігін келесі кеттік келесі біздегі ауаны ластануы дейді қашан және неден басталды дейді иә айтатын болсақ бұны да бір басталған кезең болды иә қай кезде басталды соны бір талдап көріп қарастырып көрейік мында бізде дерек көздерімен жұмыс көрейік мұнда бізде қарайтын болсақ графиктердің бергн қарайтын болсақ біздегі жалпы бұл графикта екі сызық берілген бірінші жасыл сызық дегеніміз ол бізде халық саны берілген қызыл сызық ол көмірқышқыл газының ауадағы мөлшері яғни бұл жерде қарайты болсақ халық саны бізде жылдан жылға біртіндеп артып келе жатыр бірақ мына он тоғызыншы ғасырда он тоғызыншы ғасырдың аяғы жиырманшы ғасырда уже не істейді халық санының көтерілуін байқаймыз иә кенеттен осы халық саны ұлғайғаннан кейін бізде не істейді көмір қышқыл газының көбеюі де не істейді жоғарылай түседі сонымен қоса бізде қарастыратын болса жәңегы жалпы жиырмасыншы ғасыр адамзат тарихында өзі көбінесе өндірістік революцияның болған заман болып есептеледі ғой иә жаңағы қаншама зауыттардың ашылуы иә соның салдарынан жәнеы айтатын болса бір адам санының өсуі екінші және өндірістік революцияның болуы иә осы, осы жерде біз жәңе көмірқшыл газың ұлғайған көлемін көре аламыз соның бір мысалы ретінде мысалы кө сандық көрсеткіш бойынша мына жерден қарауға болады сол мына боялған қара қою жазумен жазылған ақпараттары қарайтын болсақ мысалы мың 19 тоғызыншы мың тоғыз жүз елуінші жылдардағы жәнегі халық санының көбеюіне байланысты да көмір газының бөліну көрсеткіште не істеген ұлғайған келесі енді осыған байланысты бізде қарайтын болса енді революцияға тоқталайық да енді ә, біздегі адамзаттың тарихында дамуында бірінші революция кезеңдер болды сол революция мысалы имбрш нюалиттік революция ол бізде аграрлық қоғам пайда болуына әкеліп соқты и жалпы ауыл шаруашылығының дамуына алайда және ж айтатын болса өнеркәсіптік революцияның пайда болуы және біздегі айтатын болса революция деген жәңегі адамзат және жер астындағы табиғи ресурстарды игере бастады иә соның салдарынан бізде зауыттардың салуы индустриялық қоғамның пайда болуына әкеліп соқтырды ары қарай айтатын болсақ ары қарай ғылыми техникалық революцияның дамуы ол деген жаңағы постндилы қоғамның пайда болуына кеп. осының ішінде жаңағы өнеркәсіптік революцияның пайда болуы жәнегі айтатын болсақ ауаның ластану қарқындылығын не істеді күшейтті иә арттыра бастады келесі кеттік келесі енді бізде өнеркәсіптік революция қашан және неден басталды дейді соған тоқталайық енді біз білеміз өнеркәсіп революция дегенде жәнегі адамзат өзі жәнегі орта ғасыр және ауыл шаруашылық және аграрлық ыыы ә, немеден кейін қоғамнан кейін келесі жәнеге айтатын өнеркәсіптік революциядан кейін индустриялық қоғамға көше бастады ғой иә оның басты себебі жаңағы ғылым білімнің дамуына байланысты жер астында қаншама айтатын болсақ мұнайдың жәнеге бар болуы мұнайдың басты мақсаты ол жәнегі біздегі көліктің ойлап табуы иә айтатын болсақ двс дейді ғой и мына қозғалтқыштар отпен жанатын қозғалтқыштары ой, ойлап табу кез келген көлік жаңағы айтатын болса бізде бензинмен жүреді ғой иә сол мұнайды өндіру арқылы оны неге айналдырады бензинге айналдырып жәңаы қаншама көліктің негізгі жаңа айтатын болсақ көзі табылады иә көз жүретін ресурс шикізат шикізаттан біз не дайындаймыз өнім дайындейміз иә кез келген жаңағы ресурс жаңа айтатын болсақ бір өнімге айналады кез келген табиғат алатын болсақ ол мысал ретінде енді табиғи ресурстар дегеніміз жалпы адамзаттың күн көрісімен тіршілік өтуіне тіршілік етуіне қажетті заттар мен табиғатта кездесетін жаралыс дүниелер дейді ен айтатын болсақ бізде де өмір сүру үшін жң айтатын болсақ бүкіл әлемде нарықтық қоғам ғой сол нарықтық қоғамды айтатын болса жәңе сұраныс пен ұсынысқа байланысты өмір сүру мақсатында иә күнделікті иә және сұраныстарды немесе үшін ә, қажетті үшін қажеттіліктер өтеу үшін осылайша не табиғи ресурстарды игере бастаған иә енді қарайық осыданкйін ластану көздері бізде пайда болады екен Мұнда қарайтын болсақ бізде ластану көздері бірінші өнеркәсіп дейді энергетика металлургия химия өнеркәсібі екінші ластану көзі көлік автомобиль теміржол әуе көлігі одан кейін ауыл шаруашылығы кетеді тыңайтқыштар мен ластануы қолдануы одан кейін тұрмыстық қалдықтар қоқыстарды жағу одан кейін бізде бесінші біз табиғи көздер о жанжәне біз талдағанбыз иә бұларды екі топқа бөліп қарастырамыз біреу табиғи екінші атропогн факторлар деп енді осынша бізде қарамен боялған көлікті талдап көрейік өйткені бізде қарастыратын болсақ өйткені көлікті бізге санауға қолайлы санауға келеді оларда яғн әр зауытта қанша көліктің шығарылған ақпараты бар Біра, алайда айтатын болса енді өнеркәсіп санайды десек өнеркәсіп санау айтатын болсақ былай қиындыққа соғады оларды айтатын болса орталық бір немес жоқ есептеу көрсеткіш жоқ иә былайша енді примерно айтуға болады қанша қай елде қанша жәңегі өнеркәсіп пен зауыттардың орналасу сандары бар, сандар бар екенін иә енді көлікке біз тоқталайық жалпы енді бір жылда жеңіл көліктің қоршаған ортаға әсері дейді екі тонна жанармай жағады екен орташа есеппен оның төрт тонна оттегін жұтады жағу үшін мысалы білеміз иә жәңегы қозғалтқыш өз бетімен жәнегі жанармайды жаға алмайды й оған жәнеі оттегі оттегін қажет етеді өзіне жағу үшін яғни осыдан кейін бізде машинадан шығарылатын жәнегі 800 кг килограмм көмр көміртек тотығын шығарады екен ары қарай қырық килограмм азот оксидін шығарады бұл бір жылдағы бір көліктің орташа есеппен алғанда бір де алты немесе екі де ноль объемдағы жаңа айтатын болсақ ә, машина келтіруге мысалға келесі кеттік мендегі әлемдегі көлік саны қанша жалпы қарайтын болсақ әлемдегі көлік саны 1 миллиард бірде төрт миллиард санды құрайды екен иә енді осыны қарайтын болсақ енді біздегі халық саны бізде сегіз миллиард болатын болса жалпы иә әлемдегі соның айтатын болса бірде төрт миллиардында жәңегі көліктің түрлері бар екен енді көлік саны бойынша орындарды қарайтын болсақ қай аймақтар географиялық аймақта бірінші орында тұр екен азия мен азия мен австралияны қарасатын болсақ бес жүз қырық үш миллион дана көлік бар екен еуропада төрт жүз он үш миллион дана бар екен солтүстік америкада алты миллион дана бар екен оңтүстік америкада 84 миллион миллион таяу шығыс елдерінде елу миллион дана бар екен және африкада 26 миллион дана бар екен яғни бірінші орында бізде көліктер бойынша азия мен австралия бірінші орында тұр екен енді бұл көлік саны бойынша иә енді бізде келесі бұл көлік сандарын жан басына шаққан кезінде көрсеткіш қандай екен соны қарастырып көрейік бұл көрсеткіште жан басына шаққан кезінде бірінші орында солтүстік америка тұр екен қарайтын болса, мың адамға 710 көліктен келеді екен яғни айты жетпіс пайызында бар екен иә ысал кез мысалы мың адам болатын болса жетпіс жетпіс бір пайызында көлігі бар бұл үлкен көрсеткіш еуропада бұл көрсеткіш елу екі құрайды екен яғни мыңның бес көлігі бар ары оңтүстік америкада бұл көрсеткіш жиырма бір құрайды екен таяу шығыс елдерінде яғни жүз мың адамға жүз яғни айтқан болсақ көліктеге он тоғыз пайыз екен ең жаңағы азия мен австралияды қарайтын болсақ өте аз көрсеткіш екені, иә мың адамға жәнегі он төрт пайыз көлік адамға көліп, адамның көлігі бар екен және біз қарайңыз азия мен австралия өте көп болған көлік саны бойынша өйткені айтатын болсақ ұнда азияда жәңегі екі ірі мемлекет орналасқан ғой үндістан мен қытай мемлекеттері халық саны көп ары африкада қарайтын африкада ең төмен көрсеткіш екен бұл жерде мың адамның елу сегіз көліп көлік бар екен Елес кеттік келесі енді автокөлік өндірісі бойынша бізде қарастыратын болса, екі мың жиырма жылы жеңіл автокөлік өндірісі бойынша жалпы бір жылдың ішінде тоқсан үш бүтін оннан миллион дана құралды яғни бұл айтатын болса өткен жыл бойынша бірткекөрсеткі екен енді келесі кеттік енді мында қарайтын болсақ бізде екі техниканың түрі көрсетілген бұл жеңіл көлік яғни күнделікті адамдар не істейтін көліктің түрі екінші арнайы техникадан спецтехника техника деген айтатын болсақ олар жәңегі өндірісте ауыл шаруашылығта қолданылатын жәнегі тракторлар крандар сол техникалар есептейді бұлардың көрсеткіштері екі мың он сегізден бастап екі мың он мысалы екі мың жиырмада карантинға байланысты алайда не істейді 2025-2030-2035-2040 қа дейін бұл көрсеткіштер жоғарылай бастайды иә өйткені бұның бас себебі не ол көліктер әлем сатылым болжамын жоғарылау себебі ол халық санының өсуіне байланысты мысалы халық санын қарайтын болса 2020 жылы бізде 8 де бір миллиард адам бар болатын болса 2020 жылы 97 да миллиард адам болады екен ары қарай екі мың бұл көрсеткіш он бүтін оннан төрт миллиард адамды құрайды екен иә яғни адам саны артқан сайын не істейді көлік санын шығару кө олая бастайды келесі кеттік бізге шешім ретінде не істеу керек қазіргі таңда біз біліп жатырмыз иә көптеген жәнегі елдерде мысалы өзінде де электр тоғымен жүретін және машиналардың немесе айтатын болсақ нарығы бірте бірте дамып келе жатыр иә көп болмаса да айтат моса, бір айтатын болсақ бірталай брендтары жәңа немесе кереді. ол ең алғаш біз білетін ол жәңегі илон масктың тесла машиналары иә тоқпен жүретін енді сол сақылы жаңаы қытайдың да бірталай немелері де бізге біздің қазақстан нарығына еніп жатыр енді осы бойынша біз болжам қарастыратын болсақ мында бізде қарайтын болсақ бұл көрсеткіш электр көліктерінің әлемдік сатылуы бойынша қарайтын болсақ бұнда прогноз бергені екі мың он бесінші екі мың он алтыншы жылдары өте аз екен көрсеткіш алайда және екі мың он сегізден бастап бұл көрсеткіштер жоғарылап бара жатыр соның ішіндегі бірінші орында тұрған бізде қарайтын болсақ қытай екен қытайдан кейін екінші мемлекет ол еуропа мемлекеттерінде бірталай алып жатыр екен иә және электрне қозғалтқышы электр, электр тоғымен жүретін машиналарды қалған әлемде бұл көршіш өте аз одан кейін да аз болып келеді екен келесі электр кө, көліктерің сатылым болжамы енді болашақта қалай сатылады екен болашақта да бұның және үлес пайызы қарайтын болсақ екі мың жиырма бұл аз болатын болса екі жылдан бастап оның жәнегі айтатын болсақ қарап отырын жиырма бес пен отызыншы жылдың аралығында бес жылдың айырмашылығында мұны көрсетуші айтатын болса қырық пайызға дейін өскен иә қырық отыз сегіз пайызға алс қырық дейін өскен ары қарай және тағы да жиырма пайыз осылайша нестебарған сайын бұлардың жәнгі сұраныстары артып бара жатыр иә бұл да бір жақсы бір шешім деп ойлаймын ауаны ластамау жөніндегі келесі кеттік енді ауаның ластану салдарына тоқтатын болсақ ол бірінші бізде денсаулыққа әсер етеді екен айтатын болса ол тыныс алу жүйелері жүйесі одан жүрек тамырлары қатерлі ісікке келуі мүмкін екінші салдары ол қышқыл жаңбыр үшіншісі жылыжай әсері жердің орташа температурасының артуы дейді она озон тесіктердің немесетеі ультракс жоғарылауы одан бесінші тұмшалардың тұмша деген бізде ә, смог деп аталады көбінесе ірі қалаларда жәнгі қаланың үстін жа түтін басып қалады иә келесі кеттік енді келесі бізде тапсырма беріледі екен бұл тапсырмада кесте, берілер, со кесте мұнқызал, берілген сол кесте бойынша не істеу керек бізде мысалы процесстер мен құбылыстар берген бұның барлығы жәңегы адамзат әрекетінің салдарына пайда болған мәселелер жаһанды жылыну жылыжай эффектісі азон қуысы тұмша қышқыл жаңбыр деген осылардың пайда болу себептерін жазу керексіздер сіздер бұлардың салдары неге алып келеді және де алдын алу шаралар мен мәселенің шешім жазу керексі, әрқайсысына біз енді бес мәселе берген бес мәселені қарастырып осылайша не істейміз кестені толықтырып шығамыз ары қарай енді ауаның ластану ластанумен күресу шараларын тоқталатын болсақ бірінші не істеу керек өнеркәсіп кәсіпорындардың шығарымдарын шығарылымдарын азайту керек ол айтатын болса жабдықты жаңарту керек ішіндегі ескірген көбінесе жаңағы кеңес үкіметі қалған барлық е нен құрылғыларды нест қайтадан жәңег таза технологияларды қолдану керек қоғамдық көлікпен ә, және электр көлігін дамыту ә, жолдардағы кө автокөліктер санын азайту керек немесе қоғамдық көлікті көбірек пайдалану керек иә былайшаақан немесе жәңегі электр көлігін алу мүмкіндіктерін көбейту керек энергия тиімділігін арттыру керек энергияны тұтынуды азайту жаңартылған энергия көздерін дамыту және күн жел су энергиясы деген сақалды орманды қорғау бұл көмірқышқыл газын сіңіреді өйткені кез ә, келге айтатын болса біздің планетамыз біз сі болып кез келген орман ары қарай енді мында қарайтын болса бізде берілген жәңегі су электр станци геотермалды энергия мұхит ағыстары су қайту энергиясы күн энергиясы жел энергиясы иә сонымен қасар ж жылу энергиясы бұл жерде боа не газбен не жәнгі атом энергиясынан немесе энергия олар бізде жәнегі энергияның қосымша не болып есептеледі так қарайық мында дүниежүзінің көміршыл дүние жүзіндегі көміршылдың шығарылу үлесін қарайтын болсақ бұл жерде бізде аймақтар бойынша қарастыратын болсақ мың тоғыз жүз алпыс бесінші жылдан бастап екі мың жиырмасншы жылдар аралығында есептеген бірінші бізде индия тұр қызылмен боялған үндістан мемлекетінің немесі ә, бірте бірте артып келе жатыр иә бірақ енді бұлкен көрсеіш емес бізде айтатын болсақ бірінші орында тұрған ол ақш екен ақш тың көрсеткіші бірінші ең жоғарыда тұр отыз пайызда тұрған отыз пайыздан уақыт уақыт өте келе екі мың жиырмаға дейін бұл отыз пайыздан он бес пайызға дейін түскен екен екінші орында бізде европа тұр екен европа бізде жиырма екі пайыздан тоғыз пайызға дейін кеміген бірақ бізде ә, бұл жерде көшбасы бастап тұрған айтатын болсақ ә, қытай мемлекеті екен қытай мемлекетін бізде қарайтын болсақ алпыс бесінші жылдан бастап бұның көрсеткіші қарағанда өте жоғары және 5 пайыздан бастап 31, бір яғни отыздан асып бара жатыр иә бұның көрсеткіштері және еуропаның немесін қайталап бара жатыр еуропада керісінше ақшта керісінше бұл төмен түссе қытай керісінше көміршыл газын шығару үлесін көбейтіп жатыр екен жақсы енді ары қарай тоқталатын болсақ ен табиғи ресурстар адамзаттың күн көрісімен тіршілік етуіне қажетті заттар мен табиғатта кездесетін жарылыс дүниелер күнделікті күнде күнде бізге керек иә табиғи ресурстар енді осылайша біз не істейміз сабағымызды аяқтайық егер сабақ түсінікті болатын болса каналға жазылайық лайк басайық канал бойынша ақпаратты басқаа таратайық назарларыңызға рахмет